Қазақстандықтар үздік тауар белгісін анықтайды. Елімізде алғаш рет 70-тен астам отандық өндірушіге өз тауарын Миландағы экспо көрмесіне қоюға мүмкіндік туды. Алайда осылардың ішінен ең көп дауыс жинап тұрғындардың талғамына сай келген тауар белгісі ғана халықаралық көрмеге тегін жолдаманы ұтып алады. Үздік өндіруші өз өнімін 2017 жылы Астанада өтетін халықаралық көрмеде де жұртшылық назарына ұсынатын болады. Макарон өнімдерін өндіретін Цесна компаниясы да осы байқауда жеңімпаз атануға үмітті. Қазақстанда өндірілген макарондарды ішкі нарықта ғана емес, сонымен қатар шетелдің дүкен сөрелерінен де кездестіруге болады. Соңғы жылдары бұл сауда айналымының көкжиегі кеңейіп келеді. Дәрумендер мен минералдарға бай бидайдың қатты сұрпынан жасалған Цесна макарондарына сұраныс артқан. Қоймада 5 тонна макарон өнімі сақталған, оның 3 тоннасы Қазақстанның барлық аймақтарына жіберілсе, қалған 2 тоннасы Ауғанстан, Тәжікстан, Пәкістан, Ресей, Қытай сияқты алып елдердің нарығына жіберіледі. Дәл қазір мұнда күніне 165 тонна макарон өнімі экспортталады. Біздің шығарып жатқан өнімдеріміз тек қана макарон емес, ол осымен қатар ұнды да шығарамыз. Оның да үш түрін шығарамыз, ол бірінші сұрып, екінші сұрып, жоғарғы сұрып. Біздің шығарып жатқан өнімдеріміз осы макарон өнімдерінің ұндары, бұл Қазақстан бойынша алтын сапаға екі рет қасып, екі рет жеңіп шықты. Цесна сауда белгісімен нарыққа макаронның 17 түрі шығарылады. Жылына 44 мың тонна макарон өндіріледі. Фабрикада 200 жұмысшы еңбек етіп жатыр. Шикізатты Ақмола облысынан аламыз. Макарондар бидайдың қатты сұрпынан жасалады, сондықтан түсі сарғыш болып келеді. Отандық үздік тауарларды анықтау үшін 3w.xalqmarkasi.kz сайтына кіріп, әр аталым бойынша тек бір тауар белгісіне ғана таңдау жасауға болады. Байқау қазан айының 8-інде аяқталады. Жеңімпаз 21 үздік өндіруші Миландағы Қазақстан павильонында марапатталады. Айта кетейік, байқауда 100 тауар белгісі 21 аталым бойынша бақ сынап жатыр. Әсел Ауданбаева, Ерлан Наурызбаев, 24 KZ, Астана.